еліміздің ауыл шаруашылығы саласына заман игіліктерінің жеткеніне біраз болды қуанышымызға орай жаңашылдықтар әлі де келіп жатыр көп замай соның бірі отандық мал дәргерлердің қолына тимек барлық төрт түлікке қатысты ақпарат еңізлетінің мобилді жүйесі бар планшет мамандардың жұмысын біраз жеңілдетеді Мобилдік нұсқаны әзіледік бұл мобильдік нұсқаның аты қазір вет деп аталады бұл әрбір біздің қазақстандағы елдегі мемлекеттік мал дәрігерлерінің барлығына осы мобильдік нұсқа жұмыс ретінде планшетпен енгізілетін болады қазіргі таңда алдыңғы жылдың ә, жел 90 айынан бастап осы мобильдік жүйе қазір іске қосылып ә, батыс қазақстан облысында тол облыста пилоттық жоба ретінде жұмысын істеді қазіргі кезде бұл пилоттық жоба ретінде түркістан облысында да бой көтеріп келе жатыр сонымен қатар өңірлердің барлығында осы талапқа қазір сай керекті құрал жабдықтар планшеттер қазір сатып алу жұмыстары басталып кетті Ал шаруашылығы дегеннен шығады қазақстанның кейбір аймағында төрт түлік жаятын төңірек тапшы мұндай мәселе теріскейде де бар проблемаға мемлекет басшысы назар аударғаны мәлім қазіргі таңда президенттің пәрменімен пайдаланылмай жатқан жайылымдар мен егістік танаптар мемлекетке қайтарылып жатыр былтыр 5 миллион гектардан астам аумақ үкіметке өтіпті олар бойынша арнайы карта әзірленген қазақстан ғарыш сапармен бірлесе отырып тағы бір ақпараттық жүйе интерактивті карта жер карта нүкте ғарыш нүкте kz деген порталын іске қостық бұл порталдың төңірегінде кез келген азамат онлайн түрде кіріп осы қайтарылған жерлердің қай өңірде қазір қай өңірде қандай жерлер қайтарылған қандай жаңағы площадьта қайтарылған олар жайылымды жер ма немесе егінді жер ма соны айқын түрде көріп көз жеткізе алады ә, әкімшіліктердің тарапынан осы жерлерді ары қарай игерілу туралы тапсырма берілген қазіргі таңда осы интерактивті картаға байланысты қарайтын болсақ осы алдыңғы жылы қайтарылған жерлердің 2 миллионға жуығы игерілуге берілді қазіргі таңда шаруалар субсидияны да шемқорлық жемқорлық тәуекелдері жойылған арнайы портал арқылалады. алады нақтырақ айтсақ өтінішті ақысыз негіздегі ақпараттық жүйемен жолдай. журналистермен жүздесу барысында ол шаруашылығы вице министрі бағлан Бекбауф осы жаңашылдыққа да тоқталып өтті байболат бектемірұлы мтрк